Алтын Орданың 750 жылдық қарсаңында археологтар тарихи жаңалық ашты. Солтүстік Қазақстан облысында 14-ші ғасырға тиесілі Жошы хан әулетінің мазары табылды. Мұнда Алтын Орда дәуіріндегі құнды жәдігерлер бүгінге дейін қаз қалпында сақталыпты. Археологтар көне ескерткіш Еуразияның солтүстігінде ертеден мұсылман қауымы қоныстанғанын айғақтайтынын айтады. Қазір алғаш рет Петропавлдан 500 шақырым жерде археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазба жұмыстары Уәлиханов ауданындағы Береке ауылынан 5 шақырым жерде жүргізіліп жатыр. Археологтар Алтын Орда дәуірінде бой көтерген мазар Жошы ханның ұлысына тиесілі дейді. Ол жерде бай бағландардың қымбат әшекей бұйымдары табылыпты. Это золотая серьга с бирюзовыми вставками. Жер астынан көгілдір түсті тасы бар алтын сырға табылды. Мұндай бұйымдарды Алтын Орда дәуірінде бай әйелдер таққан. Археологтар ол жерден қыштан жасалған бұйымдар мен керамикалық заттардың қалдықтарын қазып алған. Бұл жәдігерлер сол кезде суармалы егіншіліктің жақсы дамыған айғақтайды екен. Бұл дәйектер 700 жыл бұрын солтүстік Қазақстан аумағында шағын қалашық болғанын дәлелдеуі мүмкін. Келесі жылы біздің университеттің студенттерімен және де осы экспедицияның басшылығымен келісіп, біз тиісті қаражатты және де ұйымдастыру жағынан да біраз көмектесетін боламыз міндетті түрде. Сондықтан келесі жылы да біраз бір жақсы жаңалықтарды еститін боламыз. Қызылоба археологиялық нысанында 14-ші ғасырда бой көтерген жеті көне кесененің орны табылған. Ғалымдардың сөзінше, бұл жерде Жошы хан ұлысының ұрпақтары жерленген болуы мүмкін. Бұл мәліметтер 2020 жылы жалғасатын археологиялық қазбалар кезінде дәлелденуі тиіс. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз, жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.